Күнтан Шолпанның қонақ жай төрінде ұлттық архивтің директоры Сағила Нұрланова. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қазақ елі. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Бүгін өте қуаныштымын осы Таң Шолпан бағдарламасына келіп отқанын дәл осы күні. Өйткені 1998 жылы 22 желтоқсанда ұлттық архив қоры және архивтер туралы заң қабылданды. Осыны өзіміз архивистер, архивсі саласында архивистер күні деп есептеп жүретінбізді. Бірақ енді осыны арнайы осы 22 желтоқсанда архивистер күні деп бектеміз деп ұсынды үкіметтің қарауына. Сол енді үміттенеміз бекітіліп қалар деп осы күн. Алдағы уақытта, яғни сіздердің төл мерекелеріңіз бекітілу мүмкін. Да, иә. Сондықтан осы орайда мен өзімнің әріптестерімді архивсі саласында көп жылдан бері бәріміз қоян қолтық қызмет істеп келе жатқан әріптестерімізді құттықтаймын. Рухани мұра сақтау қалдыру жолындағы адал еңбегіңіз жемісті болсын. Құтты болсын мерекелеріңіз. Рахмет. Енді Сағила ханым, естуімізше енді Қазақстан Республикасы ұлттық архивіне директор болып жақында ғана өзіңіз тағайындалдыңыз. Құтты болсын. Рахмет. Сізге жетістік тілейміз, жеміс тілейміз. Көп жылдар бойы мемлекеттік қызметші ретінде президент әкімшілігіндегі құжат айналымы саласында еңбек еттіңіз, яғни архив ісіне қай уақытта да болса да жақынсыз. Енді өзіңіздің жаңадан басшылыққа алған мекемеңіз жайында айтып өтсеңіз. Мәдениет және спорт министрлігі маған үлкен сенім білдіріп, еліміздің тарихи беделі бар ең басты ұлттық архивінің басшылығын ұсынды. Мен үшін жүректен алғысымды білдіремін. Мен үшін бұл өте үлкен зор жауапкершілік. Соны енді ақтауға тырысамыз. Әрине өзімнің ұжымыммен бірге. Ұлттық архив, өздеріңіз білесіздер, көп функционалды мекеме. Ғылыми, мәдени, сондай саяси және халықаралық қатынастарда мемлекетіміздің тарихын насихаттайтын үлкен мекеме. Біздің елбасымыз мына айтып еді ғой тарих толқынында кітабында, біз өткеннің күл қоқысын емес, от шалын алуымыз керек деп. Сондықтан біздің архивистердің ең басты міндеті мына орталық мемлекеттік органдардың, ұлттық компаниялардың, тағы да басқа мекемелердің құжаттарын мұқият қарап қабылдап алу. Сонымен қатар халықаралық қатынастарда біздің еліміздің мына тарихын сипаттайтын және елімізге маңызды тарихи құжаттарды алып келу мақсатында халықаралық қатынастарда біз көп жұмыстар жүргіземіз. Енді қазір әзірше пандемия кезінде тоқтап тұр. Енді жаңағы өзіңіздің айтып өткенін оралатын болсам, мен шынында да президент әкімшілігінде көп жылдар бойы еңбек еттім. 20 жылдан астам. Маған бұл архивсі таныс. Мен бұл жұмысқа қанықпын. Сондықтан осы президент әкімшілігінде үлкен мектептен өттім. Сол президент әкімшілігінде алған білімімді, тәжірибемді, барлық күш-жігерімді салып, мына ұлттық архивіміздің деңгейін одан әрі арттырып, дамытып, осы министрліктің артқан сенімін ақтаймыз деп ойлаймын ұжыммен бірге. Қандай керемет. Енді архив дегенде көз алдымызға көненің көзіндей болған шет-шетін уақыт мүжіп, шаң басып жатқан қағаздар, құжаттар көз алдымызға келеді. Енді осы сіздердің архивтеріңізде еліміздің белгілі тұлғаларының жеке қорлары осы сақтала ма? Көбінің негізі солай ойлайтыны маған түсініксіз. Мүлде олай емес. Шаң сөрелері, құжаттар тұратын шаң сөрелері деп архивті сүйдеп айтады. Біздің ұлттық архив заманға сай үлкен технологиямен жабдықталған. Оның ылғалдығы, суықтығы, ыстықтығын бәрін бізде бір қызмет атқарып отырады. Әрине, бізде барлық көп қорлардың ішінде жеке қорларды бар. Мысалы, атадан бала туса игі, атаның жолын қуса игі деген мақал бар ғой. Бірақ әрдайым оның орындалмайтыны енді өмірдің бір заңдылығы. Көптеген ғалымдардың, біздің жазушылардың, ғалымдардың, қоғам қайраткерлерінің кей ұрпақтары сол кісілердің маңызды құнды құжаттарын сақтай алмай жоғалтып талады. Сондықтан рухани мұраны ертеңін ойлау мақсатында біздің мемлекет және қоғам қайраткерлері өздерінің көзі тірісінде ұлттық архивке келіп,
міндетті түрде өздерінің өзінің қарашығындай болған құндылықтарын өткізеді. Мысалы, мәселен, қазір біздің ұлттық архивте Жұмабек Ташеновтың, Әкім Тарази, Ақселеу Сейдібек, және біздің Мырзатай Жолдасбек деген, Илья Жаханов композитор, және басқа да 50-ге жуық үлкен тұлғалардың жеке қорлары бар. Сол кісілердің құжаттары тұрақты түрде біздің ұлттық архивте сақталуда. Біздің ұлттық архивте ғасырдан ғасырға жалғасып сақталады. Өйткені сақтау, жаңа айтып кеттім, бізде сондай мықты сақталады. Температура, ол білесіз ғой, архивсінде, архив құжаттарын қоймада сақтау үшін міндетті түрде өзінің бір сондай ылғалды несі ұстап тұратын сондай бір не температура, сондай нелері бар. Ол бізде не деді. А үйде болса өзіңіз білесіз. Құжаттар жоғалып кетуі мүмкін. Көшіп қонған кезде не жыртылып қалуы мүмкін. Сондықтан біздің мемлекет және қоғам қайраткерлеріне біздің ұлттық архивпен сондай келіссөз жүргізіп, шартқа отырып, өздерінің маңызды құнды құжаттарын бізге тапсырған жөн деп санаймын. Енді осы орайда тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Енді қазіргі таңда бүкіл қоғам цифрландыру әлеміне еніп бара жатыр. Осы орайда архивте қалай болып жатыр? Архив саласы. Осы біздің архив 2025 бағдарламасы аясында және цифрлы Қазақстан аясында біздің мына электрондық архивті құжаттардың бірыңғай жүйесін құру жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Енді осы қазіргі барлық архивтер, біздің еліміздің архивтері, облыстардағы архивтер, біздер бәріміз қазір соны цифрландырып жатырмыз. Электрондық нұсқаларын жасап, жаңағы біздің е-архив дейді ғой, сол е-архивті толықтыру, сондай жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Енді мына қазіргі кезеңде кішкене пандемия болып, бұл бағдарламарда сәл кішкене жұмыс баяу жүріп жатыр, бірақ жоспар бойынша келе жатырмыз. Енді Сағила ханым таңмен таласа біздің Таңшолпанның әдемі төріне келіп, осындай әдемі сұхбат бергеніңізге көп рахмет, құрметті көрдіңіз.